Ерекше қажеттіліктері бар адамдарға жылқы жануары қалай көмектесе алады? Ипотерапия заманауи медициналық тәжірибе, яғни атқа міну арқылы денсаулықты оңалту әдісі. Ал ипотерапияның арқасында адамды аяғынан тұрғызуға бола ма? Сюжеттен көріңіз. Ипотерапия процесіне жылқы арнайы таңдалады. Ол үшін жануар аласа бойлы, жақсы тамақтандырылған, қанға сүйектері кең және жуас болуы тиіс. Жануармен бірге атбегі және арнайы нұсқаушы мамандар ипотерапия процесіне қатысады. Бұл емдом шарасы бірнеше жылдан бері аутизм, церебральды сал ауру және басқа да сырқаты бар кішкентай науқастарды оңалтуға көмектеседі. Бумер у нас спокойный, то есть дети, которые... Бумер бізде жуас, ал жылқыға мінетін балалар әр түрлі болады. Қайсысын алсаңызда нұсқаушы мен жылқыға әр түрлі қарайды. Олар айқайлап қатты сөйлеп, тіпті жылқыны шымшып, ұруы да мүмкін. Сол үшін жылқы бұл жағдайда жуас болуы маңызды. Бала тарапынан болатын әрекеттен жануар үркімеуі тиіс. Тек қана атбегі мен арнайы нұсқаушының командасын тыңдау керек. Бумер есімді жануар алғашқыда мұндай жуас болмаған, оны тәрбиелеп бапта өсірген. Қазір оның жанына кішкентай балалар еш қорықпастан баралады. Ипотерапияда атбегілер жылқыны басқарады. Ал нұсқаушы баламен қарым-қатына жасайды және оны жылқымен тығыз байланыста болуына үйретеді. Садим ребенка в обычное классическое, то есть положение. И первые несколько кругов мы шагаем, ну, просто вот в таком положении. С некоторыми детьми, даже уже более взросленькими, мы садимся, потому что дети боятся, и с инструктором, который сидит сзади, да, гораздо спокойнее. Пациенттер атқа мініп әр түрлі жаттығулар жасайды. Солардың бірі алға иілуі. Ол жылқының қозғалысын сезіну үшін жасалады және ипотерапиямен ер тоқымсыз айналысады. Сондай-ақ қолды көтеру, көлденен жату секілді тепе-теңдікті дамытып жақсартуға арналған жаттығулар бар. Мұндай медициналық тәжірибе психикалық бұзулуларға да көмектеседі. Жылқымен байланыс релаксация мен тыныштық сезімін береді. Балалар жаттығулардан бөлек жануармен қарым-қатынас жасауға да уақыт арнайды. Общее занятие по терапии длится 30 минут, все упражнения 25 минут, 5 минут мы оставляем на то, чтобы ребенок подошел, покормил лошадку, угостил и погладил, попрощался, сказал спасибо. Все родители уже, в принципе, в курсе, и каждый приходит с пакетиком нарезанной морковки и яблок. Ипотерапиядан жедел нәтиже күтуге болмайды. Барлық сырқатты бірден емдейтті ойламаңыз. Дегенмен ипотерапия әртүрлі аурулардың формасын женгілдетудің тиімдәтсі. Жаттығы кезінде барлық буындар мен бұлшығы топтары жұмыс істейді. На моей практике есть ребенок, который... Менің тәжірбемде туылғаннан есту көру мүшесінен айырылған және өздігінен қозғала алмайтын бала болған. Ипотерапиямен айналысқаннан кейін ол бала алғашқы қадамдарын басқанын өз көзіммен көрдім, бірақ алғашқыда ол жүрмек түгілі оның қалай жасалатынын білмеген еді. Қарапайым адамға мұндай жаттығулар оңай болып көрінеді, дегенмен ерекше балаға кез келген дағдыларды түсінуге және одан да көп игеруге күш салу керек. Ипотерапия көрсеткендей кез келген процесс қазірдің өзінде үлкен нәтиже болып табылады. Диас Елемес, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна.